Узған ел бірінші ағыштырғанда бұйыл эпидемиология қал қотлаулыр ақбірден ауырушылар орта 2020-де 13 мүн болса, бұйыл 29 мүннен ортақ. Ауырушырақлары 22% қорта, балалар ешірақ шерлі. Коронавирусына ғайләді ұқтыру ешірақлары 36%-қа көбірек. Ширнің қызмет коллективларында таралу ұшырақлары 46%-қа кеме 20 мүннен артық объект текшірілі, 1 мүнлеп 1 кітметсілі, 18 миллион сомлық штраф салынған. Барлық кіртілген шеклеулер кереклі иді, олар нәтижелілігін көрсетті дилер оператив штабта. Несмотря еще раз на новогоднее настроение, на волшебство, чудо не произойдет, если мы сами не будем способствовать этому чуду. Татарстандағы шеклеулер келесі елді да сақлана, яқын арада өзгеріш күтілмей. Каникулар шырында етек ресторанларының тінләшілеуіне рұқсат берген өзгеріш бейремнер ұзуға бітірілешек. QR-кодлар кірту білен бейлі шеклеулер сақлана. Олар Россияның башқа көп күнетвеклерінде де бар. Штапның бүгінге тағын бір мақсаты яңа штам омикрон таралу білен бейлі іш. Ол Россияға келіп жеттенді. Татарстанда әлеге бір ұшырағы да тіркелмей, әмі әзірлік бара. Даруар әзірлене біздің медицинский работникларны біз отпускаларға жібердік қазір. Аларға біраз тенефес керек. Омикрон бәлкі ғинварда ақырында, бәлкі февральда. Енді біз өліміз келер бізге. Нинди ол бұлар, нешек біз оның білен ішлер біз әліге, біз оны әйте алмаймыз. Но әзірленерге керек. Октябрь-ноябрьде вирустың құтырған шыру еді. Бұ айда аурушылар кеймеді. Хастаханелерде бош орынна бар. РКБ-дағы уақытлыша госпиталіні ябалар, онда қазірде оланған ауруларының тіріліп бітуін мүнә күтелер, әмі тілесе қойсы уақытта госпитал қабат ашылырға мүмкін. Өзғиетке қорап. Әліге федераль нормалар бойынша коллектив иммунитет 80%. Біз бұл санға яқынлашабыз. Прививка ясатушылар 75%. Әмі коллектив иммунитет соқлансын үшін ревакцинация керек. Бір ясаттық та ұныттық дейе тұрған прививка түгіл бұл. Әмі вакцины ясату темплары кемеді ревакцинация ясатушылар да аз. 134 мін кіші өтті ревакцинацияны. 350 қойдыр мен кіші, алар 1 июльға енді өттілер шу вакцинацияны. Шуан көре бізді қойдыр 250 мен шу повторны вакцинацияны өтмеділер. Что сдерживает немного? QR-код бір елға ғамәлді бейді, шуан ашықмайлар көресің. Көпләр ел дәуамында өзін жерден сақланған деп ойлай. Бұ алай түгіл, дүния көлемінде барлық экспертлар мұны бір ауыздан айты. Прививка 6 ай ғамәлді. Пожалуйста, действительно, услышьте крик штаба Республики Татарстан, помнить о том, что ревакцинация совершается через полгода. Сәлеметлік соқлау тармағы келесі елға соғайып болса да үмінтілі қарай. Омикрон өзін агрессив тұтмас деп ойлайлар. Ә келесі елні рәсми болмаса да вакцина һәм ревакцинация ясату елі деп иғлан етелер. Гүлнәс Сәйфетдинова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы.